Әлемде жыл сайын паллиативті көмекке 40 миллион адам жүгінеді. Мы всем стараемся вселить надежду. Бізде емделіп жатқан адамдардың көңілін аулауға тырысамыз. Паллиативті көмек алу өмірмен қоштасу деген сөз емес. Тяжело смотреть, когда человек вот. Адамдардың өмірден түңіліп кеткендерін көргенде жүрегіміз ауырады. Сырқаты жанына батып, қатты қиналғанда өзімізде не істерімізді білмей қаламыз. Аталған көмек медициналық және әлеуметтік қызметтің маңызды бағыты. Мақсаты асқынған ауруларды физикалық, психикалық тұрғыда жеңілдету. Онкологические больные, они у нас лежат до конца. Онкологиялық аурумен түскендер біздің мекемеде өмірінің соңына дейін жатады. Паллиативті қызметтің Қазақстандағы деңгейі қандай, өте ауыр диагноз қойылған азаматтардың дертін бір сәтке болсын жеңілдете аламыз ба? Особенно в последние дни. Аурулары қатты асқынып кеткендерді медициналық мекемелердегілер емдеуден бас тартып жатады. Паллиативті көмекті жетілдіру бағытында қолданыстағы заңға өзгеріс енгізу қажет пе? Не по одному параметру. Аса ауыр дертті жеңілдету үшін елімізде барлық жағдай жасалған деп айта алмаймыз. Шешілмеген қандай мәселе бар? Мұның бәрін байыбына барсақ бағдарламасында баяндаймыз. Паллиативті көмек шет мемлекеттерде жақсы дамыған. Адамдар ертеңгі күніне зор үмітпен қарап, емделіп шығатындарына сенеді. Ал біздің елде аталған көмектің түрін әлі де болса жетілдіре түсу керек. Ең біріншіден мынадай мекемелерді жөндеп жаңартпақ керек. Себебі мұнда еміздеп күңіреніп келген адам ертеңгі күні үйіне аман есен оралатынына зор сеніммен қарауы тиіс. Әйтпесе мына жердегі атмосфераны қазір менің ауызбен айтып жеткізуім паллиативная помощь. Ауыр сырқаттарға шалдыққандардың барлығына паллиативті көмек керек. Әсіресе онкологиялық аурулары асқынып, қатерлі ісіктері емделмейтін жағдайға жеткен адамдардан медициналық мекеме басшылығы бас тартып жатады. Сол кезде мұндай азаматтардың ауруын бір сәтке болса да жеңілдету үшін паллиативті қызмет қажет болады. Как самочувствие, как выходные? Я очень хорошо провела выходные. Угу. Боли в животе? Успокоились. Хорошо. Покрасивели сразу так. Я думаю, не нужно об этом думать. Надо... Ауруым асқынып кеткенде қатты уайымдамау керек. Женгіл қабылдаса, дертте жанға батпайды. Мысалы, қатерлі ісікке шалдықтым деп, адам өзін-өзі іште жеген сайын сырқат ушыға түседі. Емделмеймін деп түңілуге болмайды. Күляш, сәлемасы ба? А что такое? Везде темно сделала. Что? А? Утром зашла, что-то спала. Mm. Басна родрма? Ну, температура спала вроде. Что-то свет, все прям харанглап ходит. Плохо. Плохо было? Выходные было плохо, да? Давай немножко окошко откроем. Вообще и для родственника, и для пациента. Жалпы дертке шалдыққан адамның өзі мен туыстары онкологиялық орталыққа келгенде қатты күйзеліске ұшырайды. Ал аурудың асқынып кеткенін естігенде жағдай тіптен ушыға түседі. Бірақ дәрігерлер еш нәрсені жасырмай ашық айтуға міндетті. Соның өзінде көңіліне қатты тимейтіндей жеңіл қылып жеткізуге тырысу керек. Ал туыстары әлгі емделушіге аз өмірі қалғандығын айтпай жасырып жатады. Заңдылық
Өйткені дерті өте ауыр екендігін есту адамға қатты соққы болады. Ауырған адам да өзінің ахуалын, яғни қатты ауырып жатқанын жақындарына білдіргісі келмейді. Самим очень тяжело поддерживать боевой дух, когда вот плохо поспит, мы уже начинаем. Ауырып жатқан адамды қолдап, оған демеу болудың өзі қиынға соғады. Ойқысы келмесе, ойықтай алмаса тіпті уайым. Содан адам біраз есенгіреп қалады. Барлығы бітті деп ойлайды. Бірақ дертке дауа тілеп, емделіп шығарына сеніммен қарау керек. Онкологиялық аурудан ел тұрғындары жиі көз жұмады. Өлім жетімнің көрсеткіші бойынша қатерлі ісік екінші орында тұр. Ресми дерекке сүйенсек, бізде 140 мыңдай адам онкологиялық дертке шалдыққан. Оның 30 мыңы ісіктің жаңадан пайда болған түрімен ауырады. Аталған сырқаттан жылына 17 мыңдай қазақстандық өмірмен қоштасады. Мұндай ауруға душар болғанның бәріне паллиативтік көмек қажет. У нас есть психологи, которые работают и с пациентами, и с родственниками. Бізде емделушінің өзімен, туыстарымен және мекеме қызметкерлерімен жұмыс істейтін психологтар бар. Мұның барлығы маңызды. Себебі қатерлі ісік адамның жүйкесіне қатты әсер ететіндерді. Осы сырқатпен жатқан азаматтың көңілін аулау керек. Ол өмірден түңіліп кетпеу қажет. Сол үшін жағдай жасаған дұрыс. Александр Карлашов орталыққа алғаш рет келіп тұр. Үйінде өзіне де туыстарына да қиындау болатынын біліп, осы жерге өз еркімен келген. Дома тяжело не ходить, потому что у меня... Үйімде жату қиын болды. Тік ішегімде қатерлі ісік бар. Мұнда тиісті ем алып жатырмын. Ал үйде ол мүмкін емес. Ешкім қарай бермейді. Орталықта дәрігерлер көмектесе алады. К сожалению, паллиативную помощь у нас все понимают по-разному. Для кого-то это чисто медицинские, врачебные вмешательства. Өкінішке қарай, паллиативті көмекті біздің қоғам түрліше қабылдайды. Нақты түсінік қалыптаспаған. Біреу үшін бұл кәнігі медициналық көмек, қарапайым ем деп қана қарайды. Енді біреу үшін бұл әлеуметтік немесе заңгерлік қолдау, психологиялық демеу. Шын мәнісінде паллиативтік көмек дегеніміз осының барлығын қамтитын кешенді қолдау түрі. На самом деле паллиативная помощь – это все вместе. Паллиативтік көмек бұл тек дертті жеңілдету ғана емес. Ол өмірінің соңғы күндерін өткеріп жатқан науқастың физикалық, психикалық және эмоционалды жан азабын жеңілдетіп, сонымен қатар науқастың жақын туыстарына қолғабыс болуды діттейді. Қарапайым тілмен айтқанда, паллиативтік көмек дегеніміз ауруы асқынған өлім аузында жатқан науқастың жан азабын жеңілдету. Паллиативтік көмек ақысыз көрсетілетін медициналық қызметтің құрамына енеді. Всего 20 стран в мире называются в числе тех, где паллиативтік. Әлем бойынша шамамен 20 шақты елде ғана паллиативтік көмек жақсы жолға қойылған. Бұл мемлекеттерде аталған көмек түрінің дамығаны соншалық, адамдар оған қатты сенеді. Өмір сүретіндеріне күмәнмен қарамайды. Болғанда елдер десеңіздер, Америка, Канада, Австралия, Австрия, Польша, Румыния, тіпті Уганданың өзінде аталған қызмет түрі жақсы дамыған. Кейбір мемлекеттердің экономикасы қарыштап өркендемесе де, паллиативтік қызметтері өзгелерді таң қалдыратындай деңгейге жеткен. 2019 жылы Қазақстанда паллиативтік көмек туралы нормативтік құқықтық база бекітілді. Құжатта аталған қызмет қандай азаматтарға көрсетілетіні туралы да мәлімет жазылған. Тиісті мамандар даярланды. Психолог, әлеуметтік көмек көрсететін қызметкерлер оқытылды. Ал 2014 жылы Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері паллиативтік қызметтің ұлттық стандартын бекітті. Бірақ бұл аталған көмектің дамуына әлі де сеп бола қоймады.
прошлые годы у нас Министерством здравоохранения была выработана дорожная карта по оказанию паллиативной помощи на 2017. 2017-2019 жылдары паллиативтік көмек көрсету бойынша былтыр денсаулық сақтау министрлігінің өкілдерімен бірге арнайы жол картасын әзірледік. Бірақ ол толық орындалмады. Іс жүзінде нақты нәтижесі бола қоймады. Нормативтік құқықтық базадағы кейбір стандарттар іске аспады. Паллиативтік көмектің хаттамасы жасалмады. Емделушілерге кететін шығындар есептелмеді. Тиісті органдар арасында байланыс орнамады. Тіпті ауруды жеңілдететін жағдайлар бойынша да шешілмеген мәселелер бар. Асқынған аурумен үйді жатып, паллиативті көмек алатын науқасқа қаражат қарастырылмаған. Сол үшінде нақты стандарт керек. Мысалы, адам ауыр дертке шалдыққан жағдайда. Медициналық қызметкерлер тиісті ереже хаттамаларға сәйкес медициналық емдік шараларын жасай алатын еді. Алайда науқасқа ем қонбай, қолдан келер шара қалмаған кезде оны үйіне жіберуге мәжбүр болады. Сонда паллиативтік көмек көрсетілуі тиіс. Ал бұл уақытта науқастың туғандары мен жақындарына ауыртпалық түседі. Қиын жағдайға қалады. Қалай десек те, өзекті жанға бір үміт. Если представить паллиативную помощь в виде треугольника. Бұл ретте аталмыш көмекті геометриялық тұрғыда қарасақ, оны ұйымдастыру негізінен дерттің жанға батуын болдырмау, басқа да жәрдемдермен қатар әлеуметтік, рухани көмектерді қарастыру болып табылады. Ондай адамдардың өмір сапасына барынша мән беру, ауырып жатқан адамдарды жан-жақты қолдау, оларға дәріханадан тегін дәрі беру де маңызды болып табылады. Сондықтан да паллиативтік көмекті қажеттілігіне қарай көрсетіп тұрған маңызды. Сарапшылардың айтуынша, елімізде паллиативтік сырқат кезінде қолданылатын опиоидтық аппараттардың баламасын жасап шығуға толық мүмкіндік бар. Бірақ мемлекеттік органдар тарапынан қатты бақылау болғандықтан кәсіпкерлер мұндай қондырғыларды жасауға бел буа бермейді. Нәтижесінде онкологиялық ауруға шалдыққандар көп жағдайда қиындықпенен көз жұмып жатады. Сегодняшняя ситуация такая, что таблетированные формы вот опиоидных препаратов, к сожалению, недоступны для больных. Бүгінде асқынған ауруларды жеңілдететін аппарат, дәрілер науқастарға қол жетімсіз. Салдарынан ақ халаттылар адамдарға тиісті деңгейде көмек көрсете алмайды. Ауруға шалдыққандар айлап төсекте жатады. Ал кейбір кезде күшті дәрілерді мамандар бергісі де келмейді. Ол жауапкершілік қой. Адамға қалай әсер ететіні беймәлім. Сондықтан сырқаттанғандар дертіне дауа таба алмай жатады. Денсаулық сақтау министрлігі мамандарының айтуынша, паллиативтік көмекке мұқтаж адамдарға арналған дәрілер кешіктірілмей жеткізіледі. Негізінен сұранысқа ие үш дәрі бар. На сегодняшний день в рамках действующего законодательства имеет отпуск таких лекарственных средств. Қазіргі қолданыстағы заңға сәйкес заңды тұлғалар өндіретін дәрілер ғана кешіктіріле алады. Олардың арнайы рұқсат қағаздары болады. Шығарылған соң ол дәрілерді шалғайдағы елді мекеннің медициналық мекемелерде арнайы рұқсатпен ғана алады. Яғни дәрі-дәрмек тарату қатаң бақылауда. Тиісінше министрлік аса қажетті дәрілерге қол жетімділікті арттырып жатыр. Ауруды жеңілдететін күшті дәрілердің жоқтығына түсіністікпен қарау қиын дейді мамандар. Дәрігерлер өмірден үмітін үзіп, ажал сағатын күтіп жатқан адамдарға жарық дүниенің соңғы сәулесін жан жылуымен сезіндіріп, мейірім сыйлай алады. Бірақ ол жанға батқан сырқатты жеңілдетпейді. С одной стороны, у нас у врачей существует такая морфинофобия. В чем она заключается? В том, что вы уже обратили внимание, что врачи
Бір жағынан кейбіргезде дәргерлерде морфинофобия болып жатады. Яғни, опиоидты препараттармен жұмыс істейтін мамандар құқық қорғау органдары тарапынан қатты қадағалау болатындығын айтады. Содан сескенеді. Яғни, денсаулық сақтау министрлігі мен ішкі істер министрлігінің арасында байланыстың болуы аса маңызды. Кейбіргезде емделушінің туыстары күшті дәрілерді қолданудан бас тартады. Сосын, ішкі істер министрлігінің өкілдері тексеріс жүргізгенде қалып қойған препараттарды есепке алмай жатады. А МВД, оно требует использованы уже ампулы и пластыри те же. Қазақстанда паллиативті көмек көрсететін санаулы ғана орталық бар. Мұндай мекемелер 6 қалада орналасқан. Олар Алматы, Павлодар, Қарағанды, Өскемен, Семей мен Қостанайда. Ал батыс пен солтүстік Қазақстан облыстарында мұндай орталықтар атымен жоқ. Орындар саны тек 300-бен шектеледі. Науқастардың саны одан да асып жататын жағдайлар тіркелген. Тіпті кейбірінің жағдайы мәз емес, ескірген, тозығы жеткен. Как правило, к нам приезжают уже тяжелые больные, и им как бы наоборот нужна медицинская помощь. Им страшно одним оставаться дома. Бізге аурулары асқынған адамдар келеді. Тиісінше оларға медициналық көмек қажет. Сырқаттары қатты дендеп, жанға батқан кезде олар өздігінен үйлерінде қалуға қорқады. Сосын бізге келеді. Көп жағдайда мұндай адамдарды туыстары қарап күте алмайды. Бізде әрбірі қатаң бақылауда болады. Бірақ ауырып жатқан адамдар қайда келгендерін білмейді. Бізде айта қоймаймыз. Себебі мұндай мекеменің өзі адамның дерті қаншалықты асқынғандығы туралы хабар береді. Сондықтан көп жағдайда өзге адамдардан немесе туыстарынан біліп жатады. Арнайы орталықтарға жатуда оңай емес. Паллиативтік көмектер мен медбикелер қызметінің ережелері бойынша бірнеше шектеу бар. Сондықтан ауырған адам бұл жерге келіп, дертіне дауа тапқысы келгенмен табалдырықтан кері қайтып жатады. Үйіне барып, туыстары мен жақындарының қолына қарайды. Мы получаем из бюджета по гарантированному объему бесплатных медицинской помощи. Медициналық қызметтің кепілдендірілген көлемі негізінде біз бюджеттен қаражат аламыз. Ол қаржы паллиативтік қызмет көрсету мен медбикелердің жалақысына жұмсалады. Кейбір кезде қызметкерлер мен емделіп жатқан адамдар арасында өзара түсініспеушілік болып тұрады. Себебі ауырып жатқан азаматтар барынша қымбат ем жасауымызды талап етеді. Тіпті ол адамдардың туыстары да осыған шамданады. Бірақ бұл біздің құзыретімізде емес. Мұндай мекемелерде түрлі адамдар жатады, белгілі, тағдырлары әр түрлі. Олармен жұмыс істеу үшін медбикелердің жүйкесі мықты, жүрегі кең болуы керек. Каждая медсестра у нас, каждая санитарка у нас по-своему психолог. Они приходят к себе как второй дом. Біздегі әрбір медбике, әрбір санитар өз алдына психолог. Олар жұмыс орындарына кіргенде өздерінің екінші үйлеріне келгендей болады. Қызметкерлеріміз қарамағымыздағы адамдарды ата, апа деп емес, атына әкесінің есімін қосып айтады. Жылулық сыйлай біледі. Яғни бұл жерде ең бастысы олардың көңіл-күйін бақылай білу. Сюда, наверное, приходят люди. Орталықта жұмыс істейтіндер ерекше болуы керек деп есептеймін. Мейірімді, адамгершілігі жоғары, сезімтал болулары тиіс. Тіпті бір кездері өздері де қатты ауырып, кейін жазылып шыққан қызметкерлер де болады. Олар дерті асқынған адамдармен қалай жұмыс істеу керектігін жақсы біледі. Саламатсыз ба?
адамға паллиативтік көмек бірнеше апта, тіпті бірнеше ай бойы көрсетіледі. Сол кезде әлгі ауырып қолға қараған кісіге барынша кеңшілікпенен қарап, ауыруын сәлде болса жеңілдетуге ықпал етсеңіз, соның өзі жетіп жатыр. Тіпті аса күшті дәрілерден бөлек бір ауыз жылы сөздің өзі ауыр сырқатпен жатқандардың көңіліне қуаныш сыйлайтыны ақиқат. Иногда нам приходится утешать и родственника, и пациента, подбадривать, обучать ему. Кейбір кезде біздің орталықтан шығатын адамдардың туыстарына сырқаттанған кісіні қалай күту керектігін үйретеміз. Себебі әлгі ауырған адам үйіне барған кезде бізден көрген қолдау, көмекке қатты зәру болады. Жаны соны қалып тұрады. Жылулық, мейірімділікке мұқтаж болады. Осының бәрін ауырған адамның жақындарына айтамыз. Барған соң да сол ол деңгейде көмек көрсетулер үшін тіпті екпе салуды да үйретеміз. Паллиативтік медицинаның мамандарын дайырлау біздің елде өте өзекті. Дүй тұрғанмен медициналық оқу орындарында бұл бағытта тиісті жұмыстар қолға алынған, нәтижесі де жоқ емес. Каждый врач, каждый студент медицинского университета или медицинского колледжа должен выходить из стен университета или колледжа. Медициналық университет, колледждерден түлеген әрбір студент жоқ дегенде паллиативті көмектің не екендігін, ол кімге және қалай көрсетілетінін жақсы білет. Қажет болса, сол көмекті өзі жасай алады. Яғни олар соған оқытылады. Оқу орындарында базалық курстар бар. Сол жерде барынша жан-жақты дайындалады. Екіншісі кәсіби емес паллиативтік көмек. Бұған өзінің еңбек жолында ауыр сырқаты бар адамдармен жұмыс істеген дәрігер, медбикелер жатады. Олар да тәжірибесі арқылы аталған қызметтің қалай көрсетілетінін жақсы меңгеріп алады. Мәселен, 4-ші сатыдағы асқынып кеткен онкологиялық ауруларды емдейтіндердің өзі осы санатқа кіреді. Яғни дерті емделмейтін адамдармен жұмыс істейтіндердің бәрінде паллиативтік көмек көрсететін мамандар қатарына жатқызу. Қазақстандағы паллиативті көмекті Еуропа елдерімен салыстыра алмаймыз. Десе де мұны жетілдіруге толық мүмкіндік бар бізде. Тіпті таяу жылдың өзінде аталған қызметті жаңа деңгейге жеткізуге болады. Мұндай пікірді дәрігер мамандар айтады. Видела эти центры в Европе, например, и этот центр совершенно другой. Надо создать здесь, создать все. Европа елдеріндегі орталықтарды көрдім. Ол жақта бәрі өзгеше. Бізге де сондай жағдайды қалыптастыру керек. Ол үшін бізде барлық мүмкіндік бар. Дерт асқынған адамдарды орталықтарда емдегенде оларға үйдегідей жағдай жасау керек. Арнайы орталықта жатқандарын сезбеу қажет. Паллиативтік көмек тек онкологиялық ауруға душар болғандарға емес, жүйке жүйесі, жүрек талмасы дертіне шалдыққандарға да аса қажет. Кардиологиялық операцияны күтіп жатқандар мен эндокриндік сырқаты барлар да осы санатқа кіреді. Бұдан бөлек, Қазақстанда ақыл естің кемістігі, жүрек қан тамыр аурулары, өкпі, жүйке жүйесі сынды дертке шалдыққандардың саны азаймай тұр. Зерттеушілердің пайымынша 2050 жылға қарай мұндай ауыр сырқаттар үдей түспек. Яғни паллиативтік көмек қажет болатындардың қатары да артпақ. Без должной нормативной правовой основы, без воли государства к тому, чтобы... Тиісті нормативтік құқықтық базасыз, мемлекеттік қолдаусыз, паллиативтік көмекті дамыту мүмкін емес екендігі белгілі. Яғни сырқаты ауыр адамдарға дәрі бөлу, орталықтардың жағдайын жақсарту сынды жұмыстарға барынша екпін беру маңызды. Сонда ғана аталған қызметтің сапасын жаңа деңгейге көтере аламыз. Паллиативтік көмек көрсетілетін елордадағы орталыққа бардық. Көрдік. Арнайы паллиативтік орталық болмаса да жағдайы жақсы. Жалпы мұндай мекемелердің санын өсіру қазір өте өзекті мәселеге айналған.
Мы вот вообще вот в этом центре, который, в этом здании. Бұл орталықта 2018 жылдан бері жұмыс істеп келеміз. Бірақ стандартқа сай деп айта алмаймыз. Десе де, іші жақсы, өзіміз әрлеп алдық. Көптің тілеуі жедел саты істесе. Бұл ауыр сырқаты бар адамдарға аса қажет қой. Сондықтан бұл мәселені басшылыққа айттық. Істеп береміз деп уәде еткен еді. Көптігін елдерде паллиативті көмек көрсетілетін мекемелерді 80%-ке қайырымдылық қорлары қаржыландырып отырады. Ал біздің елде алдымен қаржыландырудан бөлек бірнеше қалаларда аталған қызмет көрсетілетін орталықтарды ашу өзекті болып тұр. Сондықтан заңнамаға тиісті өзгертулер енгізу уақыт талабы дейді мамандар. I'm gonna go get some more.